Мысалыға, мына жақта розасын сонун алайықшы, сатушылар зонасын. Мына жоғарыда. Енді бұл сатушылар зонасын мына қызылдар не істеп тұр? Фитилмен ғана қиып тұр. Яғни денемен қия алмай тұр ол. Только фитилмен қиып тұр. Бұндай жағдайда мынау брекаутқа саналмайды. Бізге қандай жағдайда қию керек? Бізге агрессивный денесімен қозғалыс жасаған кезде не істей аламыз, қарай аламыз. Мысалға мына жерде қызылдың қызыл иә сатушылар зонасы. Соны алдындағы мына жасыл не істеп тұр? Денесімен агрессивно қиып тұр. Значит, мынау бізде не болады? Брекаут зона бола алады. Ал егер андай моменттерде біз брекаут деп не істей алмаймыз, санай алмаймыз. Бізге обязательно ол жерде не істеу керек? Денесімен қию керек. Денесімен қиған жағдайда ғана біз не істей аламыз? Оны брекаут зона деп ала аламыз. Мына жерде тоже так же, қараңыз, әдемі денесімен қиған міне. Мына жасыл денесімен қиған, значит, алдағы уақытта брекаут зона болады. Мына жерде денесімен қиған, мына брекаутты уже алып кеткен, иә, мына жердегілер алып кеткен. Түсінікті ғой. Яғни сатып алушылар зонасында да, сатушылар зонасында да ол бізде не болу керек? Денесімен қию керек. Мына жерде тоже қараңыздар міне. Мына жерде тоже сатып алушылар зонасы, бірақ мына қызыл не істеп тұр? Фитилімен ғана қиып тұр. Бұндай жағдайда біз оны брекаут деп не істемейміз, санамаймыз. Бізге обязательно не істеу керек? Денесімен қию керек. Яғни мына жасылдың фитилін мына қызыл келіп үлкен денесімен қиса, значит ол жерде бізде не болады? Брекаут зона бола алады. Ал тек қана фитилмен болса, ол значит болмайды. Түсінікті ғой. Енді қараңыздар, бізде бірінші өткеніміз сатып алушылар, сатушылар зонасы, брекаут зона. Яғни біз кеше өткеніміз бұл бізде бір брекаут. Брекаут деген сөздің мағынасы қию деген сөз. Яғни қандай да бір сатып алушылар зонасын немесе сатушылар зонасын қиятын болса, значит ол бізде брекаут зона. Яғни біз кеше не істедік? Бір брекаут зонаны өттік. Енді бүгін бізде двойной брекаут, яғни екі брекаут жасайтын зоналарды қараймыз. Екі брекаут. Екі брекаут. Қазір барлығын тек қана бір сағат таймфрейммен үйретемін. Одан кейін смешка жасайтын кезде бәрін қорытындылап болғаннан кейін общий үйретемін. Хорошо? Енді двойной брекаут. Двойной брекаут дегеніміз қалай? Двойной брекаут дегеніміз біздің зонамызды, мысалға, мына зонаны алайын, иә, сатушылар зонасы. Міне, сатушылар зонасы. Енді бұл сатушылар зонасын бізде двойной брекаут жасау керек. Двойной брекаут дегеніміз не? Мысалға, мына сатушылар зонасын бізде по идее баға бұл жерден өсіп, мына жерден қайтып не істеу керек еді? Жоғары қарай өсу керек еді. Бірақ бұл жоғары қарай не істей алмады, өсе алмады. Значит, бұл не істеді? Қайтадан біздің линиямызды двойной брекаут жасап кетті. Двойной брекаут жасайтын болса, біздегі мына жердегі тұрған сатушылар зонасы қайтадан өзінің зонасын атқарады. Яғни мына зона бізде не болады? Қайтадан сатушылар зонасы болады. Міне, бір рет брекаут, екі рет брекаут, қайт осы жерге келді ма, төмен қарай позиция қараймыз. Яғни обычный сатушылар зонамыз біздің двойной брекауттан кейін обычный сатушылар зонасы болып не істейді? Қалып кетеді. Түсінікті ғой? Мен алтынға жасайыншы, маған үйрене алмай тұрмын. Түсінікті ғой, яғни қандай да бір сатып алушылар зонасын екі рет брекаут жасайтын болса, ол бізде лонг зона болады. Ал егер қандай да бір сатушылар зонасын екі рет брекаут жасайтын болса, ол бізде не болады? Шорт зона болады. Мына жерде тоже так же, міне. Сатушылар зонасы бір брекаут бар, екі брекаут бар, баға келді да осы жерге қайтып не істеді? Өзінің отработкасын жасады. Түсінікті ғой? Яғни бұл сатушылар зонасы. Сатушылар зонасын екі рет брекаут жасайтын болса, біз не істейміз? Тек қана
шортқа қараймыз. Енді двойной брейкаут лонг зонада. Лонг зонада қалай болады? Мына жерде сатып алушылар зонасы. Сатып алушылар зонасы. Бұны брейкаут бір рет жасады, екі рет брейкаут жасады, келді баға жоғары қарай. Түсінікті ғой? Яғни сатып алушылар зонада екі рет брейкаут жасайтын болса, значит, оның бәрі не болады? Лонг зона болады. Мысалға, мына жерде тоже так же сатып алушылар зонасы. Бір рет брейкаут төмен жасады, екі рет брейкаут жоғары жасады. Енді үшіншісінде осы жерден баға не істеу керек? Лонгқа кету керек. Келді баға лонгқа не істеді? Жоғары қарай өсті. Уже бізде отработка жасады. Түсінікті ғой. Яғни әрбір біздің обычный сатып алушылар зонасын екі рет брейкаут жасайтын болса, ол бізде не болады? Лонг зона болады. Ал егер қандай да бір сатушылар зонасын екі рет брейкаут жасайтын болса, онда бізде ол не болады? Шорт зона болады. Түсінікті ғой. Мына жерде бізде двойной брейкаут бар, Мына жасылды, қызыл мен жасыл бір кездесті. Жасылдың фитилін алдым. Оны бір рет төмен қарай брейкаут жасады, екі рет жоғары қарай брейкаут жасады. Енді осы жерге келетін болса, мен не істей аламын? Жоғары қарай позиция қарай аламын. Түсінікті ғой. Енді алтын бойынша данный момент қай зоналар бар қарайық. Мынаны өшіре тұрайын. Мына жерде қазір двойной брейкаут бар, иә? Сатушылар зонасы бір рет брейкаут жасыл жоғары қарай жасады, одан кейін төмен қарай қызыл жасады. Әлі бұл жерде отработка жоқ. Мына жерге келген кезде төмен қарасақ болады. Яғни 40-41-дің арасында. Түсінікті ғой.